Мұғалім, мен бүгін өте қызық мәліметтерді оқып білдім. Қандай екен ол айта отыр? Өсімдіктер жайлы. Мысалы, әлемдегі ең биік өсімдік Бразилияда өседі екен. Оның биіктігі 1800 метрге дейін жетеді екен. Мәссаған, өзіңіз ойлап көріңізші, бұндай биіктікпен тағы не теңесе алады? Ой, бұл Ерасыл, бұл бір кішігірім таудың биіктігі сияқты екен. Иә, дұрыс айтасыз. Ал енді ең кішкентай өсімдікке келетін болсақ, біз оны тек қана микроскоппен көре аламыз. Ол өте кішкентай болғандықтан, біз өз көзімізбен көре алмаймыз. Сонымен қатар, оның бір ерекшелігі бар екен. 100 жыл өтсе де мүлде қурамайды екен. Қызық екен, Ерасыл. Сен бүгін өсімдіктер әлеміне қатты қызығып отырған сияқтысың. Олай болса, бүгінгі бағдарламамызды балаларға өсімдіктер әлемімен таныстырудан бастайық. Табылған ақыл. Сонымен қатар, бүгін дүниетану пәні ғой. Иә. Жақсы, олай болса, бағдарламаны бастайын. Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Көңіл-күйлерің жақсы ма? Эфирде үй тапсырмасы бағдарламасы. Үй жұмысына көмек керек болса, бізге хабарласыңдар. Ал бүгін бізде мына қонақта мұғалім Аида Өмірбекқызы. Сәлем, балалар, қалдарың қалай? Бүгін мен сендерге тағы да көмекке келдім. Үй тапсырмасын бірге орындайық. Олай болса, бізге қоңырау шалыңдар. Иә, байланыс нөміріміз 95-55-75-45-49. Астана қаласының коды 71-72. Үй жұмысына көмек керек болса, міндетті түрде хабарласыңдар. Ал дәл қазір бізге хабарласып үлгерген досымыз бар екен, қоңырауды қабылдайық. Иә, сәлем, досым. Алло. Кеш жарық, бізге хабарласқан кім екен? Сәлем, балақай. Сәлем. Сәлемді айта ғой. Адия. Адия. Қандай пәннен көмек керек? Математика. Қай сыныпта оқисың? Төртінші. Төртінші сыныпта. Адия, тапсырмаңды оқи ғой. Екі елді. Екі елді, иә? Иә. Меккеннен. Қалай? Меккеннен. Кемемен, иә? Меккеннен. Елді екі. Екі елді. Екі елді меккеннен. Бір-біріне. Бір-біріне. Қарама қасы, бағыта, екі мотоциклшы жолға шығып, олар 4 сағаттан кейін кездесті. 4 сағаттан кездесті, тамаша. Біріншісінің жылдамдығы 65 километр сағат. 65 километр сағат, ары қарай. Екі елді мекеннің арасы 480 километр болса. Қанша? 480 километр болса, онда мотоциклшының әрқайсысы кедескенге дейін қанша километр жүріп өтті. Солай ма? Жүріп өтті. Бұл жерде біз екі бағыттағы мотоциклшының жылдамдығын тауып аламыз алдымен. Бізде мұнаны жол деп алайық. Адия мұқият. Сызбасына мұқият мазар аудар. Мұна бізде жолымыз. Енді бізде мұна жерде қарама қарсы бағытта екі мотоциклші жолға шықты. Бірінші мотоциклші, оны біз бірінші деп аламыз, бір. Бұны біз 65 километр сағатпен жүрді. 65 километр сағатпен жүрді. Ал бізде екінші мотоциклшіміз сұрақ. Белгісіз. Енді бізде уақытымыз 4 сағат. 4 сағат. Ал енді екі ауылдың мына жерге дейін кездесу керек. Енді екі ауылдың қашықтығы 480 километр. Бізде километрді қашықтықты S деп белгілейміз. 480 километр. Енді екеуі мына ауылға кездескенге дейін әр қайсы қанша километр жүрген табамыз. Ол үшін біз алдымен V1-ді тауып аламыз. V2-ні табу үшін V2-ні тауып аламыз. V2-ді табу үшін S-ді тұға бөліп аламыз. Бізде 400 қашықтықты 4-ке бөліп аламыз. Ол болады бізде 120. 120. Бұл бізде ортақ жылдамдық. Енді осы ортақ жылдамдықтан біз V1-ді алып тастаймыз. 120-дан 65-ді алғанда 55 болады. Енді бұл жерде Азия біз екінші жылдамдығымыз 55 километр сағатқа тең. Енді бізге әр қайсық кездескенге дейін қанша сағат жүрген табуымыз керек. Қанша километр жүрген табуымыз керек. Енді S1-ді тауып алайық. S1 тең болады. Біз S-ті қашықтықты
табу үшін жылдамдықты уақытта көбейтеміз. Бізде S1 65 километр сағат, көбейтеміз 4-ке. Ал S2-міз 55 километр сағат, көбейтеміз 4-ке. Енді баған түрінде көбейтіп алайық. 4 жереге 5-ім 20, бірлігін жазамыз, ондығын ойға қоямыз. Одан кейін 6 жердегі 4-ім 24, ойдағымен 26. 260. 260. Ал 55-ті 4-ке көбейтіп аламыз. Бірлігін жазамыз, 20-22. 220. Енді бізде Азия мұқият қарайтын болса, біріншіден V1-ді тауып алдық, ол үшін біз қашықтықты уақытқа бөліп алдық. Яғни ортақ жылдамдық бізде 120. Енді 120-дан біз бірінші қашықтықты алып тастадық, бірінші жылдамдықты алып тастадық. 120-дан 65-ті алған кезде 55 болды. Яғни екінші жылдамдығымыз 55 километр сағатқа тең екен. Енді 55 километр сағатты біз 4-ке көбейтіп алдық, сонда болды 220, ал бірінші жылдамдығымыз 65. 65-ті 4-ке көбейткенде болды бізде 260 километр. Яғни бірінші мотоциклші 260 километр жүрді, екінші мотоциклші 220 километрмен жүрді. Ал енді олардың ортақ барлық қашықтығы 480 километрге тең. Иә, Дия, түсінікті болды ма? Иә. Мұғалім бізге есепті өте жақсы түсіндіріп шығарып та берді, иә? Ал достар, сендер де әдейі сақты хабарласыңдар. Біз сендердің үй жұмыстарыңды орындауға міндетті түрде көмектесеміз. Байланыс нөміріміз 95-55-49, 95-55-77. Астана қаласының коды 71-72. Мұғалім, енді күн тақырыбына көшейік. Құлағымыз сізде. Ерасыл, олай болса, мен бүгін өсімдіктер әлемін таныстырамын. Өсімдіктер әлемі біздің жер бетімізде өте алуан түрлі саны көп өсімдіктер бар. Ол біз орташа есеппен алғанда 375 мыңға жуық өсімдіктер бар екен. Ал біздің елімізде 6 мыңға жуық өсімдік өседі екен. Ал енді осы өсімдіктер өз ортасына қарай ылғалды жерде өседі, құрғақ жерде өседі екен, құрлықта, судың түбінде де өсіп жатады екен. Ал енді бізде өсімдіктер өздерінің түрлеріне қарай ағаштар, бұталар және шөп тектесті өсімдіктер болып бөлінеді. Ағаштарға өзіміз білеміз қайың, үйіңкі, қарағай, терек, дұрыс айтасың Ерасыл, бұлардың барлығысы ағаштарға жатады екен. Ал шөп тектесті өсімдіктерге бізге бойы әртүрлі болып келеді. Олар көбінесе ормандарда, тоғайларда, әртүрлі жерлерде өседі. Олардың биіктігі 2 метрден де жоғары, тіпті 20 метрге дейін барып шырмалып өсетін өсімдіктер бар екен. Ал біздің бұталарымызға ол жаңағы өзіміздің итмұрын, бүрген, бүртегүл бұлар бұталарға жатады екен. Бұталар мен ағаштардың айырмашылығы балалар, олардың діңінде бұталарда дің болмайды, ал ағаштарда қалың діңі болады екен. Ал енді балалар қызықты деректерге тыңдайық. Осы ағаштарда ағаштардың жасын білу үшін көбінесе ағаштардың ортасын кесіп алады ғой. Сол кезде ортасына қарасақ әртүрлі сақиналар кездеседі. Бірдей сақиналар, осы сақиналарды санасақ көптеген сандар шығады. Немесе 10, немесе 5 сақина. Бұл яғни өзінің өмір сүру жасына байланысты екен. Мысалы, 5 болса, ол 5 жыл өмір сүрген ағаш болып есептеледі екен Ерасыл. Ал егер 10 сақина кездессе, ол 10 жыл өмір сүрген ағаш болып кездеседі екен. Иә, достар, мұндай ақпараттарды жақсылап естеріңе салып алыңдар, жарай ма? Ал дәл қазір қоңырау қабылдайық. Кеш жарық, досым. Кеш жарық. Достар, бізде байланыс үзіліп кеткен сияқты. Жақсы, байланыс нөміріне естеріңе сала кетейін. 95-55-49, 95-55-77. Ал, достар, мен байланыс нөмірін айтып үлгергенше, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Олай болса, дәл қазір үй жұмысын орындауға досымызға көмектесейік. Иә, кеш жарық. Сәлем, балақай. Кеш жарық. Иә, досым, өзімді таныстыра бер, мен тақтан тазартып алайын. Айта ғой, балақай. Менің атым Айсұлу. Айзер. Айзере, иә? Айсұлу. Айсұлу, Айсұлу, тамаша. Айсұлу, қай сыныпта оқисың? 7-ші Г. 4-ші Г сыныбында. Айсұлу? Мен 2-ші Г. 2-ші Г сыныбында. Айсұлу, тапсырмаңды оқи ғой. Мұғалім, қандай тапсырма берді? Қай пәннен көмек керек? Айсұлу, қай пәннен көмек керек? Математика. Математика пәні. Айта ғой, Айсұлу, тапсырмаңды оқи ғой. Саябақта 3 күн, 3 күн.
Сен асықпа, жарай ма? Сая бақты, үшіп. Әйдерің даусын азайтып, бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлеші, жарай ма? Және сен даусыңды анық асықпай сөйле. Келістік пе? Ие. Сая бақты. Сая бақты үш күн. Үш гүл ма? Күн ба? Үш гүл. Жақсы. Үш күн үшінде 30 ағаш отырғызды. 30 ағаш. Бірінші күні. Бірінші күні қанша ағаш? 15 ағаш. 15 ағаш. Екінші күні? Екінші күні 7 ағаш. 7 ағаш отырғызды. Иә. Үшінші күні неше ағаш отырғызды? Белгісіз, иә. Үшінші күні неше ағаш? Үшінші күнді табу керек. Табу керек. Енді сөйлесуін бізге көмектесе ғой біз. Міне, біз үшінші күнді табу үшін барлық 30 ағаш. Міне. Осы 30 ағаштан алдымен 15-ті азайтамыз. Ерасыл, бұл жерде 15-пен бірінші күн мен екінші күнді қосып алған жөн болар. 15-ке 7-ні қосып ала ғой. Жақсы. Жақшаның ішіне тиімді тәсілі 15-ке. Аха, жақша ала ғой. 15-ке 7-ні қосқанда бізде 22 болады. Иә, 30-дан 22-ні азайтқанда 22 деп қойып қой, бізге түсінікті болу үшін 22. Иә, енді 30-дан 22-ні азайтқанда 8 болады. Яғни үшінші күні бізде 8 ағаш отырғызылды. Жауабы бізде үшінші күні 8 ағаш отырғызылды. Жауабы, міне әде, үшінші күні 8 ағаш отырғызды. Сонымен түсінікті болды ма? Иә. Жақсы. Айсылу, есебіңді жазып ала ғой. Бізге тағы да хабарлас, қоңырауында асығап келеміз. Ал біз күн тақырыбын ары қарай жалғастырайық. Ерасыл, бүгін өте қызықты тақырып өсімдіктер әлемі. Балалар өсімдіктер өсу ортасына қарай әртүрлі топқа бөлінеді. Ол ұлғал сүйгіш өсімдік, құрғақ сүйгіш өсімдік, көлеңкеге төзімді өсімдік, суыққа төзімді өсімдік, құрғаққа төзімді өсімдіктер болып келеді. Осының ішінде ұлғал сүйгіш өсімдікке тоқталатын болсам, балалар суды көп қажет ететін өсімдік. Оған біздің өзіміздің күнделікті жеп жүрген күрішіміз бұл судың ішінде өседі екен. Ұлғал сүйгіш өсімдіктердің тамырлары тым қысқа болады екен. Ал құрғаққа төзімді өсімдіктер, оның тамыры тереңде жатады екен. Олардың тамырлары 15 метр, немесе 20 метр ұзындыққа дейін тереңдікте, жердің тереңдігінде жатады екен. Ал бізге жаңағы суыққа төзімді өсімдікке бидай, арпаны жатқызуға болады. Олар ерте көктемде, сәуір кезінде жерге отырғызады. Яғни жерге сеуіп, дәнін себе бастайды. Яғни ол суыққа төзімді. Ол суыққа төзімді болғандықтан үсіп кетпейді екен. Ал сондай жарық сүйгіш өсімдікке, Ерасыл, нені жатқызуға болады? Қандай өсімді жатқызуға болады? Жарық сүйгіш? Мысал, күнбағыс. Күнбағыс, дұрыс айтасың. Күннің көзі қай жаққа бұрылса, күнбағыстың да көзі сол жаққа бұрылады екен. Сондай жарық сүйгіш өсімдікке біздің жүгерімізді де алып жатқызуға болады. Мына біздің жүгеріміз бұл да жарық сүйгіш өсімдікке жатады. Сондай өсімдіктерді жабайы өсімдіктер және мәдени өсімдіктер деп бөлуге болады. Мәдени өсімдіктердің өзіміздің күнделікті қолданып жүрген көкөністеріміз, жемістеріміз жатады екен. Ал жабайы өсімдіктер бұл жаңағы орманда, тоғайда, тау тастың арасында өсетін өсімдіктерді атайды екенбіз. Сондай балалар, мұқият тақтаға қарайық. Біз қазір өсімдіктердің құрылысын таныстырып өтейін. Құрылысымен таныстырып өтейін. Достар, сендер мұқият қарап отырыңдар, жарай ма? Мұғалім қазір бізге түсіндіреді. Мына бізде жер деп алайық. Жердің астында балалар жаңа айтып өтін тамырда әртүрлі тереңдікте өседі. Құрғақ жерде өсетін өсімдіктердің тамырлары тым тереңде жатады. Себебі олар суға жеткенге дейін олар шырмалы өсе береді екен. Содан кейін тамырдан біз сабағы өседі. Сабақтың жапырақ бөлім шығады бұл жерде. Және де гүлі болады.
гүлі және жемісі болады екен. Енді осы жерде үй жағдайында балалар зерттеу жұмысын жасап көрге болады екен. Үйде біздің күнделікті өсіріп жүрген бөлме гүлдеріне, енді өсіп бер жатқан бөлме гүлдеріне өзіміздің қолданып жүрген акварель краскамызды су құяр кезде құйып отырсақ, бояуымызды мына жапырақтарына әртүрлі бояудың дақтары пайда болғанын көреді екенбіз. Әр гүлге су құйған сайын бір бояуды қосып араластырып құйсақ, бізде жапырақтарында немесе гүлдерінің күлтелерінде әртүрлі бояулардың дақтарын көреді екенбіз балалар. Бұны үй жағдайында зерттеп көруге болады. Бұндай ақпараттарды естеріңе сақтап алыңдар, жарай ма? Дүниетану пәні өте қызық, ә достар? Маған ұнайды, себебі математика пәнде мысалы есеп шығармайсың. Ал қазақ тілі пәнде болса, біз жаттығу орындаймыз. Ал дүниетану пәнінде біз жаттығу орындамаймыз. Кейбір достарымыздың қол ауырып, шаршап, көбінесе жазғысы келмей кетеді. Ал одан да жақсы, дүниетану пәнінде қызықты ақпараттарды, мәліметтерді оқып білеміз. Солай ғой, иә? Ал дәл қазір хабарласқан досымыз бар екен. Оған қандай пән ұнайды екен, оны өзінен сұрап көрейік. Кеш шырақ. Сәлем. Иә, бізге хабарласқан кім екен? Сәлем. Сәлем, балаға атын таныстыра ғой. Иә. Досым. Есімің кім? Нұрасыл. Нұрасыл. Нешінші сыныпта оқисың, Нұрасыл? Төртінші. Иә. Қай пәннен көмек керек? Нұрасыл, қандай пәннен көмек керек? Қандай тапсырма берді мұғалім? Иә. Математика. Айта ғой. Математика пәнінен, иә? Иә. Математика. Нұрасыл, біз сені тыңдап тұрмыз, тапсырмаңды айта берсең болады. Екі бірдей шаршыдан. Екі бірдей шаршыдан. Қабырғалары 3 сантиметр және 6 сантиметр болатын төрт бұрыш. Қабырғалары 3 сантиметр және 4 сантиметр болатын, 6 сантиметр болатын тік төрт бұрыш. Иә, ары қарай оқи ғой. Құрастырылды. Құрастырылды. Иә. Есептің сызбасынсыз. Есептің сызбасынсыз. Тамаша. Бұл жерде ауданын периметрін табу қажет емес, иә? Бұрыштың периметрін тап. Периметрін табамыз. Осы тік төрт бұрыштың периметрін табамыз. Жақсы. Тақтаға шығып көрсетейін. Бізге екі бірдей шаршы берген. Балалар естеріне сала кетейін, шаршының барлық қабырғалары тең болады. Бізде міне екі бірдей шаршы берілген, қабырғалары бірдей болады. Енді осы тік төрт бұрыштың бізде ұзындығы 4 сантиметр, 6 сантиметр, ені 3 сантиметр. Енді осының біз тік төрт бұрыштың алдымен периметрін табамыз. Периметрді табу үшін барлық қабырғаларын қосып шығу. Периметрді әртүрлі тәсілмен есептеуге болады. Барлық қабырғасын қосуға болады, немесе ұзындығымен енін бір-біріне қосып алып, екіге көбейтуге болады екен. Ол үшін біз 3-ке 6-ны қосамыз, көбейтеміз 2-ге. 3-ке 6-ны қосақ 9 болады, 9-2 көбейтсе 18 сантиметр болады екен. 18 сантиметр болады. Мұқият қарайық. Нұрасыл, бізде шаршы берілген. Шаршы бізде барлық қабырғалар бірдей болады. Ені 3 сантиметр, ұзындығы 6 сантиметр. Енді осының периметрін тап деді. Периметрін табу үшін ұзындықты енге қосып, 2-ге көбейтіп алдық. Ұзындықты енге қосқан кезде 9 болды, 9 сантиметр. Және 2-ге көбейткенде 18 сантиметрге тең. Нұрасыл, сонымен қатар? Жауабы 18 сантиметр. Жауабы периметр 18 сантиметрге тең. Есеп түсінікті қой деме? Иә. Нұрасыл, есебіңді жазып алсаң болады. Бізге хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Бізге тағы да хабарлас. Алдасар байланыс нөміріміз 95-55-77, 95-55-49. Астана қаласының коды 71-72. Сендердің қоңырауларыңды күтетін боламыз. Барлық достарымызға көмектесіп күніміз ақ келеді. Бірақ уақытымыз шектеулі. Ал достар, бүгінгі бағдарламамыз аяқталуына жақын қалды. Барлық үй тапсырмасын орындап, сөмкелеріне салып қойды деген ойдамыз.
Сендерге бүгінгі бағдарлама ұнат деп ойлаймыз. Келесі кездескенше, сау болыңдар!